Соңғы 30 жылда Орталық Азияда 10 миллионнан аса адам табиғат апатынан зардап шеккен. Аймақ экономикасына 2,5 миллиард ақш доллар көлемінде шығын келді. Бүгін Алматыда дүре апаттардың алдын алу жобаларын қаржыландыру деп аталатын аймақтық форум басталды. Жаңағы мәліметтер сол жиында айтылды. Форумда дүниежүзілік банк мамандары табиғи апат салдарын қалыпқа келтіретін жобаларға қажет қаржы тетіктерін табу және оларды жүйелі іске асыру жолдары туралы айтты. Сонымен қатар Орталық Азия мен өзге де мемлекеттерден келген 80-ге жуық делегат төтенше жағдайларды болжайтын және бақылайтын жаңа жүйелермен танысты. Егер сақтандыру жүйесі жұмыс істесе, онда аймақтағы елдердің табиғи апатқа дайындығы мығым болады. Дүниежүзілік банк төтенше жағдай салдарын тез арада қалыпқа келтіретін механизмдерді жасады. Сол арқылы мемлекет бюджетіне салмақ салмай қаржы табуға болады. Қазіргі таңда бұл тәжірибеге Кариб теңізіндегі мемлекеттер сүйеніп отыр. Ал ол аймақта табиғи апаттар жиі болады. Орталық Азия аймағында халықтың 3-тен 1 ауыл шаруашылығымен шұғылданады. Ол су тасқыны мен қуаңшылықтан зардап шегетін ең осал сала. Мысалы, 2001 жылы құрғақшылықтан агросектордың шеккен зардабы 800 миллион долларды құрады. Бүгінгі таңда әр шаруа 1 гектар жерге егін егуге 20 мың теңге жұмсайды. Ал оны сақтандыру құны небәрі 3,5 мың теңге. Бұл қаражат шаруаның шығынын ақтамайтыны түсінікті. Сондықтан ауыл шаруашылық министрлігі агросекторды сақтандырудың жаңа жобасын әзірлеп, үкімет қарауына ұсынбақ. Мы планируем перестраховывать эти риски. Бұл ерікті сақтандыру жүйесі. Әр дәнді дақыл немесе көкөністі жекелей бағалап сақтандыру тарифі бекітіледі. Ал егіс ақпараттары ғарыштан бақыланып зерттеледі. Сондай-ақ табиғи апатты алдын ала болжап, сақтандыруды жеделдетуге мүмкіндік беретін ақпараттық жүйе болмақ. Жобаны жүзеге асыру үшін арнайы сарапшылар кеңесі құрылды. Оның құрамында мемлекеттік мекеме, агробизнес, сақтандыру компаниялары мен қауымдастық өкілдері болады. Сарапшылар пікірінше, форумда ұсынылған жобалар мен пікірлер Орталық Азия аймағындағы дүлей апаттардың алдын алуға бағытталған қаржылық қорғаныс қорын құруға негіз болады. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы.